Қазір қоғамды кеңес мүшелерінің рөлі артып отыр. Мемлекеттік органдардың жұмысын бюджетін бақылауға қоғамды кеңес мүшелері қатыстырылуда. Қандай да бір заң жобасын әзірлеуде қоғамды кеңес мүшелерінің пікірі назарға алынады. Бұл ашықтықты қамтамасыз ету үшін жасалған шара. Жаңа жылдан бастап қоғамдық кеңестердің қызметін реттейтін заң күшіне енді. Енді қоғамдық кеңес мүшелерінің жұмысы ақылы болмақ. Ол үшін осы жылы қазынадан 65 миллион теңге қарастырылған. Вице-министр Болат Тілеповтің айтуынша, бір қоғамдық кеңестің бір жылдық шығыны 1 300 000 теңгені құрайды. Кеңес хатшысының қызметі үшін ақы төлеу. Екінші, бұл қоғамдық бақылау жүргізуге тартылатын кәсіби сарапшылардың қызметтері үшін ақы төлеу. Үшінші, кеңсе тауарлары үшін ақы төлеу. Және төртінші, жергілікті деңгейде көлік транспорттық шығыстар үшін ақы төлеу. Жаңа заң қоғамдық кеңестердің құзыретін кеңейтуге бағытталған. Қоғамдық кеңес мүшелеріне мемлекеттік сатып алу комиссияларына қатысу құқығы беріліп отыр. Алайда кеңес мүшелері тек байқаушы рөлін ғана атқарады. Бақылаушы ретінде конкурстық комиссияның жұмысына қатыса алады. Ал енді олардың пікірлері әрине міндетті түрде осы комиссияның шешіміне байланысты ескерілетін болады. Олардың пікірлері сол қоғамдық кеңестің өзінде қаралып, қажет болған жағдайда сол конкурстық комиссияның төрағасын я болмаса мүшелерін шақырып, тиісті сұрақтар тиісті талқылаудан өтетін болады. Осылайша қоғамдық мониторинг, қоғамдық сараптама және мемлекеттік органның квазимемлекеттік сектор субъектісі жетекшісінің есебін тыңдайтын болады. Және қандай да бір мәселені талқылауда кеңес мүшесін сарапшы ретінде ақылы түрде шақыра алады. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК Қыркүйек телеарнасы, Елордадан.